Атырауда алғаш рет Азан интернет радиосы ашылды. Әлеметтік жобаға Атырау облыстық діни істері басқармасы мен қоғамдық қор ұйытқы болды. Ерекшелігі радио тек діни бағыттағы хабарлармен ғана шектелмей, ақпараттық танымдық хабарлар таратады. Облыстық Иманғали мешітінің жанынан ашылған Азан интернет радиосы республика бойынша алғашқылардың бірі болып Атырауда ашылды. Интернет радио тыңдарманның көкейінде жүрген сұрақтарға жауап беруге, түрлі жағдаяттар алдында таңдауда тұрған жас буынға жол көрсетіп, пікірталас ортасына айналмақ. Жаңа радионың ашылуына Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы төрағасының орынбасары Наиб Мүфти Сансыбай Шоқанов арнайы келіп, құттықтау сөз сөйлеп, лентасын қиды. Бабам Қазақта жақсы сөз жарбырыс дейді. Осы мұны сіздерге рахмет, имамға рахмет, әкімшілікке рахмет. Барлық осы елді жақсылыққа шарлап, жамандықтан тиіп, жақсылықты асыра берсеңіздер, иншалла нұр үстіне нұр болады. Мына құтты болсын иншалла. Тек қана осы жерде елімізге, дінімізге, дәстүрімізге, тілімізге, тарихымызға, жерімізге қызмет ете тұрған орда болсын. Сонымен қатар тыңдарман жаңа үнжариядан дәстүрлі әндер мен құран жыр термелерді тыңдай алады. Алдағы уақытта интернет радионың ауқымы кеңейіп, ұлттық нақыштағы өнерді насихаттауға үлес қосады дейді Азан радиосының бас редакторы Жаннат Жұмағалиева. Бұл радионы ашу мақсатты, яғни жас буынды өкілдерге таңдау алдында тұрған жастарға жол сілтеу, жол көрсету және олардың көкейінде жүрген сұрақтарға жауап беру, діни ақпараттық насихат жұмыстарын жүргізу. Бұл енді сараптамалық ақпараттық алаң деп айтсақ та болады. Азан радиосы бұл дін мен дәстүр, уақыт пен заман талабының тоғысқан ортасы деуге болады. Бұл жерде енді тікелей мемлекеттік тапсырыс аясы болғандықтан діни бағдарламалар, діни сауат ашу мақсатында көптеген тексерілген мамандардың арқасында, яғни түрлі ақпараттық жұмыстар жүргізілетін болады. Азан радиосының ұжымы шағын. Радио ұжымы түрлі форматтағы хабарлардың санын арттырмақ. Олардың ішінде түрлі викториналық ойындар, отбасылық үлгідегі хабарлар да бар. Серік Жексенбайұлы, Талғат Қуанышев, жаңалық қызметі.